Хей, йоу, бәріңе сәлем, достар! Сіздермен бүгін мен, Бақкелді. Бүгін біз Майнкрафтта машинаға обзор жасайтын боламыз. Қазір мен өзімнің немді, настройкамды дұрыстап алайын. Достар, бұл мод, машина мод. Негізі бұның көп түрі бар, бірақ мен оның біреуіне ғана істейін деп жатырмын. Еще бұған оны қалай тарту керек екенін тутор көрсетемін. Мысалы, бізде қазір мына ВАЗ 2104 дейді. Мысалы, мына машина сонікі, мына не, онікі емес. Мына кілт онікі емес екен. Қазір ВАЗ деген табайық. Мына жақта, міне, мына жақта, мысалы, мына жерде көптеген кілттер бар. Мына жақта, мысалы, машиналар бар. Ал мына жақта кілттер бар. Бұның аты ВАЗ 2108. Мынау ВАЗ 2100, мынау екі, мынау, міне, міне, мынау. Сонда кілті мынау, міне. Открыть машину дейді. Басамыз. Не шықты? А, құлда қою екен. Енді сіз деген басамыз. Міне, бұл жүрмейді. Міне, бүйтіп бұрсаң да жүрмейді, мына бұрсаң да жүрмейді. Ол үшін кілтті алып, завести, двигать деп қыздыру керек машинаны. Сосын уже жүре бастаймыз. Ол енді қатты жүрмейді енді. Сондықтан мына скоростьті ауыстырып отырамыз. Скорость өйтіп ауыстырып отырамыз. Өстіп тоқтаған кезде уже үшінші скорость ауыстырамыз. Солай, солай, өйстіп скорость ауыстырады. Сөйтіп төртінші скорость ауыстырамыз. Бұл бір ғана машина емес, әлі қалған машина бар. Мысалы, тағы біреуін көрсетейін. Бірінші мына цветін пригласить, міне. Мысалы, мына пригласить. Қайтып өз орнына өйстіп қояйық. А, бұл емес екен өз орнына. Кән, тағы да пригласить деген шықпай ма, не? Міне. Міне, достар, осындай машина. Мысалы, мен Жигули қояйын, Жигулиға. Көк Жигулиға қояйын, көк Жигули. Сол жақта жасылдайын енді. Мынаны алайын. Мынаны алайын. Керек емес. Мынандай, мынандай көк алайын. Мынау керек емес, мынау керек емес. Енді бізге мына ВАЗ 1211 деген табу керек. 2101 дегенді. Міне, сразу табылды. Мына екеуін жоқ қылып жібере салайын. Бастысы бұда, достар, кілт керек, кілт. Міне, Жигули. Кішкене, иә, достар. Мына жақта адамдар сәм екен, ол жағын білмеймін. Ана машина открыть. Бұда да тура осындай. Осылай кілтін саласыздар да, өйстіп жүріп кете бересіздер. Бұда да екіге саласың, үшке саласың, төртке саласың. Бұда да осылай тез тез жүре беруге болады. Бірақ бірге жүрсең, қайтып жай жүріп қалады. Еще, достар, мына жақтан бассаң, бибылдап етеді. Бірақ түсетін кезде мынаны басасыздар, достар, мына отыруды. Мынаны басасыздар түсетін кезде. Ал бұны да цветін өзгертейік, міне. Міне, көк Жигули болды, міне. Мынандай көк Жигули болды, міне. Көк Жигули. Көк Жигули деген өлең бар емес пе, соған енді. Мынау неғып тұр мынау? Қазір бұны қалай тарту керек екенін көрсетемін. Шығамыз. Сосын осылай, осылай, осылай Play Marketке кіреміз. Поискқа біз жазамыз. Мод, ой, мод Майнкрафт машина деп жазамыз. Машина. Мына осылай шығады. Енді өйстіп астыға ауыстырып, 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 міне, мынандай мод тартамыз, міне. Осыны тартамыз. Cars mod French. Бұны мен тартып қойғанмын, енді мен сразу открыть деген басайын. Міне. Міне, өйстіп, міне, қырғын машиналар бар. Енді бізді тартамыз. Осыны тартамыз біз, осыны. Ой, неғып сегіз салып жүр. Осыны тартамыз. Бірінші мынаны басамыз, осыны басамыз. Кән ішіне кіреміз. Мен уже установить етіп қойғанмын, бірақ оны установить деген басамыз да, сосын install деп шығады. Install деген басамыз. Майнкрафтқа кіреміз. Бірақ бұл оп менде кіргізіп тұр уже. Міне. Оны енді қалай не істеу керек екенін көрсетемін. Қалай басқа мирға кіргізу керек екенін. Осылай ашамыз. Создать игру в мир деген ашамыз. Мына мирдің атын өтірік. Творческийді басамыз. Дополнительно поиски мирді. Өзіңіз білесіз қандай мир ашқаныңызды. Мына жақта наборы ресурсов, наборы поведения деп тұрады. Мына жерден келеді осы. Мына жерден келеді. Осы жерден келеді. Басамыз. Сөйтіп газ алып тастаймыз. Астына ауыстырып, астына ауыстырып, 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 ауыстырып. Газ бұны табу керек, достар. Осылай, осылай, осылай. Міне мына модты тартамыз. Мына мына модты. Еще мына активировать деген басамыз. Активировать. Бірінші тіркелді. Енді набор поэзияны. Бұда уже тіркеліп қояды. Бірақ ең бірінші набор ресурсовтан басасыздар. Енді кеттік создать. Создать. Қазір кіріп алсын. Мир загрузить етіліп алсын. Достар, енді бөлімде қандай машинаға тутор жасайын? Комментке жазып кетіңіздер, немесе қандай модқа тутор жасайын. Енді бөлімде тутор жасайтын боламын. Любой нәрсе. Енді создать шықтық міне. Мынандай әлемге шықтық. Поиски. Міне енді бұда да есть. Жұмыртқадан табасыздар ба? Жұмыртқаның ішіне, яйцоның ішінен. Мысалы біз мынаны алайық. Иж 27-15 дегенді. 2115 дегенді. Мына жаққа барайық, енді иж 2115 деген табу керек. Ол таптым. Енді оның түсін фиолетовый қояйық, немесе жасыл қояйық. Міне. Міне мынандай машина екен бұл. Енді оның багажын салынып еді. Бұны отырсаңыздар, бірінші открыть деп багажын ашасыздар, міне. Бұл багаж өсіп ашылады. Енді кілтті алған кезде ғана ашылады. Міне, открыть машину, сест, ой. Сест, міне. Кілт жүрмейді. Енді өйстіп қыздырамыз. Енді скорость ауыстырып отырамыз. Бірінші не істейміз? Екінші скоростьқа саламыз. Барып, барып, үшінші скоростьқа саламыз. Сөйтіп жүре беріп, төртінші скоростьқа саламыз, өйстіп жүре береміз. Яғни, достар, енді бұны достар өшірмесеңіздер өйстіп зылдап тұра береді бұл. Қазір сіздерге естілмейтін шығар, бірақ тырр деп тұр қазір. Қазір машина кірейік, бұны өшіріп қою керек обязательно. Міне. Секіріп немесе былай не істеуге болады? Кәдімгі багажында не бар? Ебай, достар. Багажын қарасаңдар. Ебай. Енді бұны біз бояймыз енді. Дәл осы. Мен ұнататын цветім. Міне. Достар, видео ұнаған болса, лайк басып, арнаға тіркеліп кетіңіздер. Ал ендігі бөлімде қандай модқа тутор көрсетейін, комментте жазып кетіңіздер. Қош, сау болыңыздар.